Сайлау жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Комиссия мүшелерде байқаушылар да бұл іске айрықша жауапкершілікпен қарайды. Бастысы дауыс берушілер белсенді. Бүгін Қазақстандағы кезектен тыс президент сайлауынан алған әсерін Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Чан Мин осылай бағалады. Айта кетелік, сайлау барысын 641 халықаралық байқаушы қадағалады. Жетісу облысында да саяси науқан қолданыстағы заң талаптарына сәйкес өтті. Ел болашағы үшін үлкен үрдіске ұйымшылдықпен қатысқан көш басында көксулықтар да бар. Жасы да, жасамасы да әділетті Қазақстан үшін дауыс беріп қайтты. Бүгін ел ертеңін анықтайтын күн. Саяси науқанда көксулықтар да белсенділік танытуда. Көксу ауданында 26 мыңнан аса сайлаушы бар. Аудандағы 37 сайлау учаскісі жергілікті уақытпен таңғы 7:00-де өз жұмыстарын бастады. Бүгін ел тарихындағы елеулі күн. Номер 655-ші сайлау учаскісін табалдырғын ағашқының бірі болып 75 жастағы Майра Күлбекова аттады. Ел болашағы үшін көшбасшыны сайлауда өз таңдауын жасады. Еліміздің келешегі бүгінгі сайлау нәтижесіне байланысты дейді. Енді Қазақстанымыздың болашағы дамы берсін, жас ұрпақтар өсе берсін. Қазақстанымыз тек қана алға жылжи берсін. Сол үшін президентімізді осы үміт сайлаған президентіміз үмітімізді ақтайды дейміз, осы Қазақстанды биікке көтереді деп. Ең алды танымал елге кіреді. Мына жастарымыздың болашағы жарқынды болсын деп ойлаймын. Тыныштық болсын, амандық болсын айналайын. Жас ұрпағымыз аман есен өсе берсін. Сайлау бұл ел үшін аса маңызды шара. 658-ші сайлау учаскісінде кәмелет жасына толғандар ерекше белсенділік көрсетті. Қатарында егіздер де бар. Евтюковтар отбасы, қазіргі таңда Талдықорған қаласы Дінмұхамед Қонаев атындағы Евразиялық заң академиясында білім алады. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Бірінші рет президент сайлауында дауыс бердік. Бұл үлкен құрмет пен жауапкершілік. Сондай-ақ біз азаматтық борышымызды орындадық. Барлық мақсаттарға қол жеткізу үшін мемлекетімізге өркенді өтілейміз. Бүгін ауданын ең қарт тұрғыны сайлауда дауыс берді. Мануар Тесебаева, Зілиқа Тамшыбай ауылының тұрғыны. Соғыс жылдарында жер астында жұмыс істеп, одан кейін еңбекші колхозында еңбек еткен. Қазіргі таңда 9 баласы, 27 немересі мен 25 шөбересі бар. Саяси науқанда балаларымен қатар 7 шөбересімен бірге өз таңдауын жасады. Ардап, дауысымды бердім. Болашақ аман болсын. Аман болыңдар. Бәріңде аман болыңдар. Қазақстанның болашағына мен қосыламын. Қазақстанның болашағы аман болсын. Сайлау күні дауыс беруге асыққандардың бірі Наурыз Қылышбаев. 80-нің сеңгіріндегі қарымды қайраткер ел болашағы үшін таңдауымды жасауды азаматтық парызым деп санайды. Сайлауға келген, дауыс беруге келген халықтың ниеті, келбеті, жүзі, жылы, сондай алдағы болатын өзгерістерге келетін жақсылыққа, орнайтын жақсылыққа сеніммен келіп отыр. Сондықтан біз не дейміз енді, бұрында талай сайлауға қатынастық. Қазір өтпелі кезеңдегі, сонау өтпелі кезеңдегі кейбір орын алған күдіктердің барлығын сейілтіп, жаңа Қазақстанға бет алған қазақстандардың сенімін нығайтатын сайлау деп бағалауға болады. Жалпы ауданда 37 сайлау учаскісі бар. Құрам 218 мүшеден тұрады. Барлық сайлау нысандары материалдық техникалық базасымен және жасырын дауыс беруге арналған кабиналармен толық қамтылған. Аудан бойынша 26146 сайлаушы тіркелген. Оның 51-і мүмкіндігі шектеулі азамат, ал 311-і алғашқы дауыс беру құқығына ие болған жандар. 155-ші сайлау учаскісінде 2099 сайлаушы бар. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауына комиссия мүшелері толық келді. Сағат 7:00-ден бастап сайлаушылар өзінің қалаған кандидаттарына дауыс беріп жатыр. Жалпы сайлау учаскесі барлық талаптарға сай жабдықталған. Мүгедектерге арналған арнаулы орын бар. Онлайн сервис орнатып қойғанбыз.
Комиссия мүшелерінің ақпарынша, кешкі 18.00-ге дейін 19 мыңнан аса адам дауыс беріпті. Жалпы аудан халқы сайлауда жоғары белсенділік танытты. Камила Тынштай, Ғабит Қабдырахман, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан.